Ассаламалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін қыркүйек айының 10-шы жұлдызы. Сіздермен өз тәжірибеммен бөліспекшімін. Видео өте маңызды ақпаратқа ие. Өз байқағаным теория және практика екеуі әртүрлі нәрсе екен. Мен қазір барлығын түсіндіріп өтем. Өткенде менде осы жайда борт болған. Оның борттың азығы таусылып, жаңағыдай шуалшандар азып тозып кеткен соң, мен не істедім? Мынау жаңағы биогумус шуалшан барлығын осы дөмпешек қып үйдім. Сосын мына жерге 20 сантиметр қылып биіктігін жаңа көң төсеген болатынмын. Арадан 10 күн өтті уақыт. Шуалшандар, демек, мына жерде биогумуста мынау көңге өту процесі өте баяу жүріп жатыр. Жай болса да жүріп жатыр. Біз қазір көреміз. Мынау айырдың көмегімен ашып көретін болсақ, мінекей. Шуалшандар жай өтіп жатыр. Бірақ мен қалағандай емес. Мен ойладым, жаңағыдай 10 күннің ішінде, бір 2 аптаның ішінде толықтай осы неден жаңағы үйіп қойған борттан ошаққа өтіп кетеді деген ой болды менде. Бірақ ондай болып жатқан жоқ. Көп жағдайда осы борттың жамбасы ғана осай бір 30 сантиметр дей ма, азырақ өтті. Мына жақтарына мүлдем шуалшандар өтіп жатқан жоқ. Сосын мен не істедім? Эксперимент ретінде жаңағы осы жердегі жаңа көңді алдым да, мынау ящикке салдым. Және мынандай қапшық, не дейді, пияз, картошка, жаңағыдай қаптайтын осындай неге жаңа көңді салдымдағыны осылай қойып қойдым. Арада 2 күн өтті. Мен сіздерге қазір көрсетем. Мына жерге 8 күн тұрды, мысалы 10 күн тұрды. В общем, жаңағы шуалшандар өткен жоғы. Мына жерде 2 күн тұрды, мұны қараңыздар. Шуалшанның барлығы осы жерде. Және мына жерде ящик бар. Мінекей. Көрдіңіздер ме? Демек, шуалшандар жамбасқа қарай өтуі өте қиын екен. Осындай ящик, борттардың үстіне ящик немесе осындай қапшықтар қойып, біз не істеу керекпіз? Осы борттағы шуалшандардың барлығын, биогумустағы, солардың барлығын осылай теріп алып, мысалға алып, ящиктерді не істейміз? Көңдердің үстіне тастайтын боламыз. Арық жағылып тастаса болады, басқа қылып тастаса болады. Біз бұларға көмектесу керекпіз. Сонда бұлардың жұмыс жасауы жылдамырақ болады екен. Көрдіңіздер ме? Қорытындылайтын болсақ, шуалшандар жамбасқа өтуі өте қиын. Мүмкін бұл менің шуалшандарым биогумус бағытына өтіп кеткен еді. Барлығы майда болып, азып тозып. Мүмкін сондықтан шығар бұлардың өту қиын болып жатқан. Егер біздер жаңа бортқа 1 квадрат тастап, 1 айдан кейін қасына шагающий борттар жасайтын болсақ, мүмкін ол жағдайда шуалшандардың өтулері тез болуы мүмкін. Осындай бүгінгі видео қысқа нұсқа болды. Осы маңызды ақпарат деп ойлаймын бұл. Егер шуалшанға қызығып жүрген болсаңдар, болмаса шуалшандарыңыз болып, егер өтпей жатса деген осы сұрақтың жауабы осы. Демек, біз көмектесіп жібереміз оларға не істеуге? Көшуге. Сосын 1-2 мәрте осылай жинап алған соң, мына биогумус таза болып қалады. Біз оны електен өткізуіміз мүмкін. Мен өткенде байқап көрдім, мынау азырақ жерде електен өткізіп, шуалшанмен өткізіп жатқан кезде, әжептәуір шуалшандар електен өтіп кетіп жатыр. Мен биогумус неден өткізе алмадым, пробный сеткадан. Сондықтан бірінші біз не істеу керекпіз? Шуалшандарды бірінші аулап алу керек екенбіз. Сосын тағы бір
Тағы бір жайт, мына өте майда шыбындар өте көп. Өткендегі көңде бұндай байқаған жоқ едім. Осы көңде не істеп жатыр? Жаңа көрдіңіздер ме? Майда шыбындар, бұл шыбын ба, әйтеуір ұшады. Осындай жәндіктер өте көп екен. Осы жол, осы көңде осылай болып шықты. Енді аулада егер сіздерде жаңағы жай аз болатын болса, жаңағыдай осындай проблемамен сталкиваться етуіңіз мүмкін. Енді олар жаңағы басқа жақтарға ұшып не қылмайды, осы борттан 1 метр, 2 метр осы борттың аулағында жүреді. Үй жаққа кіріп кету ондай жоқ. Бірақ сонда да неприятный екен. Аулада осындай быжнап шыбындар жүрген болса. Мен осы жаққа көңді түсірдім, сосын 2 күн, 3 күн әдемілеп суғардым жаңағыдай. Несі зәрі барлығы жаңағыдай далаға шығып кеткен болады ғой, мына жерлерден барлығы не қылып. Бірақ сонда да не істеді? Шұбалшандарым жаңағы шагающий бортқа өтуі өте қиын болды. Енді шешім жаңағы бұларға көмектесіп беретін боламыз. Құдай қаласа. Шаруашылықта барлығы тыныш, жай-жай болып жатыр. Баршаға онда кеш деп айтамыз. Түн қайырлы болсын. Жайлы жатып жақсы тұрыңыздар. Ертеңгі күн берекеге, сәттілікке барша толы болсын. Сау саламаттар болыңыздар.